Ел тарихи ағартушылық жобасында бас қостым. Аталған жоба өткен жылы ұлт ұясы Ұлытау төрінен бастау алып, бейл келі Түркістан облысында жалғасты. Жобаға қатысушылар үшін әуелі тарихи жерлерге көшпелі экспедиция ұйымдастырылды. Шара аясында жастардың білім көк жиегін кеңейтетін пікірталастар, көшбасшылық қабілеттерін арттыратын шеберлік сабақтары мен интеллектуалды ойындар өткізді. Арнайы шақырылған танымал тұлғалар мен сарапшылар жиналған жастарға төл тарихымызды тереңнен танытатын дәрістер оқып, еліміздегі ынтымақ пен татулықты сақтаудың маңыздылығын түсіндірді. Бүгінгі жастар міне кеңіздер, олар әр түрлі этнос өкілдер болып табылады. Біз әр түрліміз, бірақ принципіміз, идеямыз біреу ақ. Ол біздің еліміздің болашағы, тәуелсіздігі мен егемендігі. Осыны жүзеге асыратын, қалыптастыратын және қамтамасыз ететін біз, яғни біздің жастарымыз.